армысыз қадырменді көрермен эфирде олжа хабары. Біз бүгінгі бағдарламамызды әуесқой балықшылар арасындағы сайысқа арнамақпыз. Дәл қазір Талғар ауданына қарасты Жалғамыс ауылындағы Удачная рыбалка балық аулау демалыс орнына келдік. Арнайы шақыртумен. Оған дейін өзен көлдерде жалғыз өзім қармақ лақтыратынмын. Ал бүгін біздің санымыз 40-қа жуық. Олай болса, ұйымдастырушылардан сайыстың ережелерімен танысып, ары қарай балықшылардың тәжірибесімен танысамыз, өздерімен де танысамыз. Ассалому алейкум, құрметті балықшылар. Бүгінгі Удачная рыбалка демалыс орнына қош келдіңіздер. Бүгін арамызда мына заңды түрде балық аулау және соның балық аулаудың ережелерін үгіт насихат жасап, ережелерін үйретіп жүрген мына Жетісу телеарнасының Олжа хабары арамызда қонақта. Қош келдіңіздер. Рахмет шақыртуларыңызға. Қош көрдік. Ал енді құрметті балықшылар, бүгінгі сайысымыздың ережелері, шарттары баршаларыңызға түсінікті деп ойлаймын, түсіндірдік. Бүгінгі сайыста екі қармақ қолданасыздар. Біреуі донка, екіншісі спиннинг. Тіпті болмаса екі донкамен де балық аулай берсеңіздер болады. Ал енді баршаларыңызға сәттілік тілеймін, уақыттарыңызды алмайын. Бүгінгі сайыс ашық деп жариялаймын. Мына жақта бір бауырымыз алғашқы олжасын ұстаған сияқты. Қазір барып көрейік, танысайық, қандай балық алды екен. Ассалому алейкум. Есім Нұржан болады. Есім Абал дейсің. Қармаңызды сылдырлатып, соған қарағанда біреуін алып отырсыз ғой, иә? Бірінші балық түсті. 5 минуттан кейін турнир басталғаннан кейін 5 минуттан кейін бірінші балық түсті. Иә, басталғанда да көп уақыт болған жоқ, әйтеуір қармақтың сылдырлағанын естідік. Қандай балық ұстадыңыз? Хан балығы ма? Форель ғой. Көрсек болады ма? Болады, көрсеңіз. Орташа, иә? Неге ұстадыңыз? Бастыру. Ерке қанша уақыт болды балықпен айналысып жүрсіз? 7-8 жыл болды. 7-8 жыл. Өмірсеніп келесіз бе? Иә, осы. Қол босаған кезде кәсіп демаласың бір шетінен судың жағасында. Бұған дейін қай жерлерде болдыңыз? Қай жерлерде балық ауладыңыз? Бақанас жақта болдық. Удачная рыбалка келеміз. Ал мына жаққа алғаш емес, жиі келіп тұрады сияқты. Келіп тұрамыз ғой, жиі келеміз бұйырып. Сазан, карп, амур, тасталау деген балықтар бар. Соларды аулаймыз. Әр балық өзінің сезонымен. Сезонымен ғой, енді қазір форельдің кезі. Бұл жарыстан арнайы келіп отырсың, бір жағынан демалыс. Иә, бір жағынан демалыс, бір жағынан арнайы қатысып. Жалпы әуесқой балықшылар арасында байқаулар жиі болып тұр. Жазғы маусымда дөң маңдай балығын аулау сайысында жеңімпаз атанған Қайырбек ағамыз. Қайреке, өткендегі жеңісіңізбен құттықтаймыз. Әлеуметтік желіде көрдік. Керемет болған екен. Салмағы қанша болды үлкендігі? 11,190. 11 килограмм, 190 грамм. Жемге не пайдаланыңыз бұл жерде әлеуметтік басты? Бұл негізі технопланктон деген не қолданылады, тасылып балығын ұстау. Соны қолдандым. Балық аулауға бір қызығушылығыңыз қай кезден басталды? Қанша уақыт болды осы әуестеніп жүргеніңізге балық аулауға? Енді бала кезден аулаймыз ғой. Бізде өзенде ауылдың қасында кішкентай осындай сияқты. Баяғыда сол ағашқа бауды байлап, басына ілмекті қолдан жасап, содан басталды дейсіз ба? Ағаш деген жолда кетті деген. Несік алдындағы арықтан басталған шығар ғой.
пайда балықтар құстар, соған қызығып жүрміз. Енді бүгін екінші мәрте тағы да мына хан балығының аулау сайысына келіп отыр екенсіз. Бүгінгі жарысқа дайындығыңыз қандай? Енді бүгінгі сайыс форель балығын ұстау. Сайысы. Екі қармақтан рұқсат берді, бір спиннинг, екі донг, одыр донг. Мен екі донг қолданып жатырмын. Әзірге тұрмын сен. Донгке қолданылатын бар, енді ол паста дейді ғой, пастаның өзі жұрттырып жатыр. Иә, байқадыңыз. Ірімшектің сүйректері, сарымсақтың сүйректері. Бауырдан жасалынады, жаңағы балықтың уылдырығынан жасалынады. Солардың ароматын береді да, ит түрлері неше түрлі болады. Сары, жасыл, қызыл, көк, неше түрлі солар. Бұған жақсы қабылдай ма сонда хан балығы? Иә, осыған ұсталынады қазіргі. Одан соң жаңағы нимфа дейді. Нимфа резина. Осыған ұсталынады. Форель балығын ұстаған кезде мынандай іздеп қолданылады. Мен өзім қолданатын егегімді бұл 9-шы номерлі егек. Өлшем, 9-шы өлшем. Мынау негізі пружинасы басатында. Пружина егелесең сонда паста. Мынау жаңағы қамыр дейміз ғой. Қамырымызды алып. Ірімшіктің іші шығып тұр. Мен келген кезде ана пружинаға тұрса ол түспей домашекпен жақтырады суда. Домалақтап білмейтін басына жақсы қоясыз. Болды, суға түскен кезде бұл өзі жеңіл судан көтеріліп тұрады. Әр су қоймасының өзінің несі бар. Судың да құрамына байланысты, су таза болса төмендетіп қоясың, су егер лайлау болса көтеріп қоясың. Енді әр жерде әрқалай қолданылады. Осылай болады. Бізге груз қояды. Лақтырымына байланысты жаңағы мысалы 15-20 метрге лақтыратын болса мынандай кішкентай болса салмағы 15 грамм болады, жетеді 10 грамм, 15 грамм. Иә, сондай батырғыштарды лақтырады. Ал қорғасыңғы ары қарай егер сен 20-30 метрге лақтыратын болсаң онда бұнда салмағы көтеріле береді 30 грамм 40 граммға дейін. Қайреке, онда уақытыңызды алып кедергі жасамай қояйық. Бүгінгі жарыста тағы да жеңімпаз атануыңызға сәттілік тілейміз. Амин. Жақсы, онда тағы. Сәлден кейін тағы көрісеміз онда. Жалпы бүгінгі жарысқа біздің еш қатысымыз жоқ. Бірақ көлге қармақ лақтыруға болмайды деген шектеу де жоқ. Міне, бізге арнай орында бөліп қойған, өзімізше бағымызды сынап көрсек болады. Көлде хан балығы белсенді жүріп жатқан сияқты. Олай болса, қармағымызды лақтырайық. Оған дейін мен өзім хан балығын аулап көрген жоқпын. Бүгін бірінші мәрте. Енді бұйырғанын көреміз. Қоңыраудың сылдыры ақырын естіледі. Уақ балық тартып жатқан сияқты. Бұл қармағыма ақ құрт пен қызыл құртты салдым. Қармақты салдым. Бар, уақ балық. Міне. Көлге балығы. Әп-әдемі, күмісше жылтырап тұр.
балықшылардың айтуына қарағанда осы қамырға хан балығы жақсы қабады деді. Әзірге еш нәтиже жоқ. Көрдіңіздер ғой, таңнан бері отырмыз. Бірақ айтылған кезде балықта жүрмейді деуші еді. Қазір ертеңсін байқадық, түнде жолда келе жатып. Айдым толған. Жалпы өзім ондай қатты сене бермеймін. Себебі көрдіңіздер, мүмкін балық түсті. Қазір түс ауа. Балықтар белсенді болуы мүмкін. Соған дайын отырмыз. Жағада балықшылардың қатары көбейді. Бәрі жарысқа келді. Әзірге кімде қандай олжа бар екенін білмейміз. Сәл деңгейін қазір аралап көреміз. Оған лақтыра салайын, тағы бір тексеріп көру керек. Бір екі рет түртті. Балықтар жайымында қозғала бастады. Бұл жақсы ғой. Асыққан кезім мен осылай оратылып бар. Ортасына ары лақтырдық. Бұл жақтың тереңдігі 5 метр деді. Ашуын балып тартып қойып бір. Қоңырауымызды қойып сай. Соқпай қалды. Тексер көре салшы. Оның басына да силикондық балық тәрізі хан балығына деп салып қойып отырмын. Мынандай жазу. Оның атауы қалай екен? Бірақ резеңке мынандай балық секілді. Оның да бір өзгеше бір иісі бар өзінің. Осыған да хан балығы жақсы қалады деген болады. Қазір мен түртті. Көрейік, тағы бір рет лақтырып. Болмаса. Шылау үшін ба? Салып көреміз. Жоқ, қателестім. Үлке балығы ма? А, жоқ, міне, ала бұға. Кіші. Ала бұға. Қараңыздар. Өте керемет балық қой бұл деген. Қараңыздар. Алабұға алабұғалар тұқымдасына жататын жыртқыш балық. Еліміздің барлық су айдындарында мекендейді. Ең үлкендері 40-50 сантиметр, салмағы 2 келге дейін жетеді. Денесі майда ктеноидты қабыршақтармен жабылған, жүзбе қанаттары да үшкір тікен тәрізді болып келеді. Оның қорегі жәндіктер мен шабақтар. Аналықтары 3-4 жасында уылдырықтарын шаша бастайды. Алабұғалар топтасып жүретін балық. Түнге қарағанда күндіз белсенді болады. Мен көлік тағыра, қандай балық түседі екен. Тым алыс қалақты жүр. Қалай, қалай, балық түсіп жатыр ма? Жақсы, рахмет, е, түсіп жатыр. Әзірге бірақ енді ұсақ балықтар. 2 мүмке балығын бір алабаға ұсады кішірек. Сәкен, бүгінгі мына ұйымдастырып жатқан жарыстың мақсаты не? Бүгінгі ұйымдастырып жатқан жарысымыздың мақсаты негізгі мына әуесқой балықшылардың заңды түрде балық аулауға жаңағы ережелерін түсіндіріп, сондай бір заңды түрде аулауға шақырғымыз келеді. Мақсатымыз сол. Яғни қар мақсалы. Қар мақсалы, иә, жаңағы олжасын күтіп отырудың өзі бір сондай демалыстың бір түрі, пайдалы, иә. Пайдалы демалыстың бірі. Пайдалы демалыстың бірі мына жүйке жүйесіне, суға, судың жағасында негізі жақсы ғой демалыс. Әр бір балықша кіріп кеткенге қанша бұл мысалы? Адам басына төлейін ме, жоқ, әлде қармаққа төлейін ме? Бізде енді нақты балық аулайтын балықшыға адам басына аламыз. 4000 теңге аламыз. Ұстайды, қанша балық ұстайды, соны алып кетеді ешқандай. Қанша балық ұстаса да, сондай алып кетеді өздеріне, балашағасына, отбасына. Жалпы мында 10-ға жоқ балықтың түрі бар дедіңіз ба? Иә, оңға. Көксерке бар ма, көксерке? Көксерке талысталып қой. Жоқ, судақ. Судақ, бізде судақ жоқ. Біздің қазіргі Удачный рыбалка көліндегі тұрақты балықтар ол қазақша орысшалап айтқан кезде талысталып,
белый амур, сазан, зеркальный карп, африканский сом, бекре балығы бар. Осетр дейміз ба? Форель, хан балығы. Карась, вобла, окунь. Осы 10 балықтың түрі бар. Анда бір ағымыз. Айқайға салт. Мұнда келіңдер. Олжалы болған сияқты. Шамасы әрі балықты қаншығасына байлаған ғой деймін. Қазы барып көреміз. Ассаман. Ооо, бәрі келді. Там балы ғой ма? Бәрі. Шамасы үшкерге жоқтайды ғой, ой? Екі бірденге. Екі бірденге дейсі? Бақыт қанша болады екен? Екіде 320. Жаман емес. Есіміздің болады? Мақсат. Бәке, есім Нұржан болады, танысқан мұғаштың өзіңіз. Бәке, өзіңіз қазір енді қойшы бастап тұрған сияқтысыз ба әзірге? Енді. Неге ұстадыңыз бұны? Білесің аға. Білесің аға? Е. Бұрын сонда осындай балық аулап бердіңіз осы? Одан үлкен ұстадым. Одан үлкен ұстадыңыз ба? Осы көлден ба жоқ басқа жерден? Осы көлден бір рет келіп тұрмын. Бұрын қай жаққа барасыз? Басқа көлдер болып па? Рұқсат болса енді бөліссеңізші құпияңыз. Андай біреу тағы шығарып отыр. Мәссаған. Қай жақтан ұстап жүрсіздер? Алматы облысы ғой. Осы өзіміздің өңірде ма? Балық аулап жүргеніңіз қанша уақыт болды? Мына мектептен бастап. Бала кезден дейсіз ғой сен. Дұрыс. Құтты болсын. Рахмет. Кеш келгенде. Жүлде бұйырсын сізге. Рахмет. Тартып шығарғанда қиын болған шығар, оңай болды. Иә. Қиын болған мен шығардым. Көпшілікке форель деген атаумен белгілі хан балық албырттар тұқымдасына жатады. Суы тұнық, өзен көлдерде тіршілік етеді. Хан балығының негізгі отаны солтүстік Америка. Біздің елге алғаш рет Алматы облысындағы Шелек өзеніне 1964 жылы жерсіндірілген. Бүгінде коммерциялық, әуесқойлық және спорттық балық аулаудың танымал нысаны. Өзендерде ұзындығы 30-40 сантиметр, салмағы 200 граммнан 3 келіге дейін кездеседі. Ал тау көлдерінде салмағы 10 келіге дейін жетеді. Басы қара, ауыз қуысы үлкен, өткір тістері болады. Денесінде қара дақтары бар. Екі бүйірі күміс түстес. Кейде түсі мекендеген жеріне қарай құбылып тұрады. Аналықтары ерте көктемде 3-4 жасында уылдырығын тастың түбіне шашады. Жемтігі жәндіктермен шабақтады. Ә, бәсе, ардақтан өзіңді көрген сияқты едік. Осы. Орташасы ма? Орташасы ма? Бір келіге жуықтайды ғой, деме? Е. Бері қай шығарып көрсек бұл? Неге түсті ол? Паста ол. Ә, кәдімгі қамырға ма? Ммм. Деп, біз ар жақтан байқап қалды шығарып отырғанымызды. Тартысы қалай болды? Тартысы енді кішкене қиынды ол. Бірінші сосын шығарып алдық сонымен. Бұрын сонда осы хан балығын аулап бердіңіз? Жоқ, бірінші рет. Ә, бірінші рет ұстап тұрсыз? Иә, иә. Енді біріншіге ол жаңыз жамбал емес екен. Иә. Жалпы балық аулап жүргеніңіз қанша уақыт болды? Примерно бір жылдай шығар. Бір жылдай ма? Новичок. Жаңадан үйреніп жүрмін дейсіз? Иә, новичок пока. Бұдан да басқа көлдерге барып тұрсыз ба? Форельдік хозяйствоға барғанмын. Басым сол жақта. Новичок тұр сол жақта болсын. Жарыс аяқталғанша тағы да еселене берсін. Рахмет. Уақыт өткен сайын жарысқа қатысатын балықшылардың қатары көбейіп келеді. Енді мына қызыққа қарғыңыздар. Қармақ саған әйелдер қауымы да шүр. Барып көрейік, танысайық. Здравствуйте. Меня зовут Маржан, телеканал ЖИКСУ. Здравствуйте. Ну что, как есть? Плохо. Одна маленькая рыбка. Одна маленькая рыбка? Одна маленькая рыбка. Ну ничего, не теряем надежды. И какая рыба? Форелька. А, форелька? Форелька, да. Правильно, да, нельзя терять надежды.
До вечера еще есть время? До вечера есть время, мы обязательно. Что-нибудь поймаем, да. Обязательно. Главное участие, да? Да. Мы ехали сюда, потому что мы учимся, как бы форель я мало ловила. В основном другую рыбу, белую рыбу. А вы уже сколько занимаетесь рыбалкой? Рыбалкой? Ну, около 15 лет. Около 15 лет? Да, да. А на форели учится? А на форели только вот второй раз приехала. Поэтому так. И как вам это все нравится? Мне нравится. Мне вообще нравится. Самое главное только. Да, и дышим, и свободно, и народу как бы не так много. Так что все хорошо. А пробовали в диких местах рыбу? Да, конечно, пробовали. Где именно пробовали? На Или, на Куйгане, на Топаре. Пробовала ловить. Да, вы что? Да. Молодцы. На Балатопаре там где-то еще там. За Кунаевским мостом. А были трофеи? Ну, трофеи были на Алаколе. Да? На Алаколе был трофей. Но для меня самый большой трофей это было около 3-400 килограмм был сазанчик. Вот чем вам нравится вот эта рыбалка? Ну, помимо лодок, это все понятно, чистые лодки. Вы знаете, рыбалка вырабатывает, как вам сказать, спокойствие, терпение. Оно нам сейчас очень всем нужно. Поэтому на многие вещи в повседневной жизни смотришь совершенно по-другому. Очень-очень много терпения. Это самое главное. Ну, естественно, любознательность. Когда хочешь что-то поймать, начинаешь читать про эту рыбу. Где она, как она ловится. То есть как-то еще и повышаешь свою чуть-чуть грамотность. Так что все тут много-много слагаемых. Потом отдыхаешь от большого общества. Ладно, я вам не буду мешать. Удачного ловля. Хорошо. До вечера еще есть время, надеюсь, вы... Что-нибудь, да? Да, да, поймаем. Ну, не поймаем, в следующий раз поймаем. Ага. Не в этом главное. Мінекей, құрметті көрермен, балықшылар арасындағы сайыстың аяқталуына саналы уақыттар қалды. Сәке, қанша уақыт қалды? 5 секунд қалды. Үш дегенді айтыңыз, бірге санайық. Ал, кеттік. 3, 2, 2, 1. Мінекей, дабыл қағылды, жарыс тоқтатылды деген сөз. Енді жеңімпазды анықтап, жүлдені табыстауына қалды. Міне балықшылар қармағын қойып, балықтарын көтеріп келді. Қазір енді салмағын өлшейміз. Бұдан кейін жеңімпаз анықталады. Қайреке, сізде қалай бүгін? Күшті. Қанша балық аулады? Біреуді ұстамады. Біреуді түсіп. Чемпион бірде бір балық аулады ма? Жетеді, қалғандарына қалды маған жетеді. Әрдайым ұта берсем не болады? Иә. Құдай қаласа. Осы жолы берейін, жастарға беріп отырсың. Жастарға болдым дедік. Дұрыс болған екен. Біз келесі жолы. Бізде бүгінгі кезде трехкомнатная квартира. Сол кезде міндетті түрде отамыз. Байысқа түсеміз. Автомобиль. Сол кезде түсеміз. Ереке, қолыңызға балықтарыңызды алып алып. Қанша болады дейсіз шаман? 2 килограмм. 2 килограмм. Үштікке кірдіңіз ба? Бұйырса? Құдай білген болады. Көреміз қазір өте. Мен тағы да кіреді. Ай, мақсат ағы отады ауыр үшін. Что участвовали в нашем конкурсе. Вашаңызға рахмет, қатысқандарыңыз үшін. Жеңіл мақсат емес. Так, давайте все вместе начнем взвешивание. Я смотрю, вот только у троих хороший улов был сегодня. Пакет, бірінші. Вот, посмотрите, ноль. Ал кеттік. Бірінші үміткердің балығын өлшеп жүр. 3250. 3 келі 250 грамм. Жаман емес жоқ. Әміржан ағам деп. 3410. 3 келі 10 грамм. Пока первое место. И трофейные, и первые по весу. Масса тоже. Ну, по
білесіз деп? Әрі, хан балығын аулаған болады. Есімде ұмытпасам, 2-300 жармай грамм болған, бір балықтың өзі. 2-650. Ереген күштікте. 2 келі 650 грамм. Ажан саласын чем ана? Сондай керемет. Жел де жоқ, тіпті арғы жағада қамыстардың басы қозғалмайды. Оп, қозғалды, тағы тұрды. Көк қармағымыз қуантайын деп тұрған сияқты біздің. Қызыл қармақ та соқты. Бірінен кейін бірісі ақырын-ақырын түртіп жатыр бақты. Қаз бақылай қарғып дейді. Де, ауырай, шын менде көңіл қонды. Айтып кеткенде желде жоқ, қамыстардың басы қозғалмайды. Күннің шуағы да ерекше нұрын шашып, жылулық сыйлап тұр. Оған қоса міне қараша айда келіп жетті. Әлі қар жауған жоқ. Балықшылар үшін бұл қуанышты жағдай. Бірақ балықтың белсенділігі баяғыда тоқтап қалған. Жаға ауыстырып, қарбақтарымызды қамыстың арасынан лақтырып қойдық. Әзірге қоңыраудың сылдыры естілер емес. Кеште батып баратыр. Балықшылардың көбі қайтып та кетті, сайыс біткеннен кейін. Біз біраз қалайық деп, кешкі балық қалай екен дегенде. Әзірге еш нәтиже жоқ. Жылтырауықты да лақтырып көрдік. Ештеңке шықпады онымыздан, әлмектің басына сол қамырымызды және ақ құртымызды шылаушында ғана әліп отырмыз. Қалай болар екен тағы 1-2 сағат. Шыдайық. Балықшылар арасында болған байқауды тамашалап, арасында өзіміз көлге қармақ салып, балығымызды ауладық. Жақсы демалыс болды, кеш батып қараң түсті. Енді жолға шығайық. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше аман саулықта жүрсіз.